Сен өзің кайфовый өмір сүруің керек. Но егер ертең 40 жасқа келіп жұмыссыз қалсаң, вдруг 50 жасыңда, онда просто кредит ала саласың, жетпесе, микрокредит аласың. И ертең пенсияға шыққан кезде шотыңа арест қойып, пенсияңның жартысын осы кредиттік қарызды жабуға ұстап қалады. Осының барлығын күнделікті көріп жүрген сенің ұл қызың да сенің өміріңді қайталайды. Егер «жоқ, маған бұл сценарий ұнамайды» десең, дәл қазір инвестицияны бастап кет, просто 5000, 10 000 теңгемен. Мен, Гүлмира Қарасай, инвестицияны жасап жүргеніме 11 жыл болды. Американский компаниялар және Қазақстанның компанияларына инвестиция жасаймын және қазақтарға қолжетімді суммамен просто бастап кетуді үйретемін. Егер инвестицияны бастағың келсе, төменге маған «акция» деп жазшы. Мен саған сыйлық дайындап қойдым, «Инвестициядан табыс табудың үш жолы» деп аталады. Сен сыйлықты аласың және мен саған қосымша «Әрбір қазақ инвестор бола алады» деп аталатын вебинарыма шақырту жіберемін. Просто 5000, 10 000 теңгемен инвестор боламын және дивиденд аламын, мен ұйықтап жатқанда да маған ақша түссін десеңіз, дәл қазір төменге «акция» деп жазыңыз және қолжетімді суммамен инвестицияны бастап кетіңіз.